Қайырлы кеш, арна эфирінде қорытынды жаңалықтар студияда Ақбөпе Тәңірберген. Алдағы хабарымыздан көретіндеріңіз. Шетелден тартылған инвестиция себінен өңір экономикасын дамыту. Құмар Ақсақалов Қытай және Сингапурлық кәсіпкерлерді қабылдады. Тарихқа басылған тоталитарлық жүйенің таңбасы, теріскейліктер, жазықсыз жапа шеккен қуғын-сүргін құрбандарын еске алды. Қармағын сайлап, ауын асынып отырған балықшылар көткен мереке. 17 маусымда теріскейліктер көл жағасына шығып, мүңкі күнін атап өтпек. Келешекте өңірімізде өндірілетін ауыл шаруашылығы тауарларын терең өңдейтін зауыттарды көптеп тұрғызу керек. Бұл бітінде ел экономикасына мол түсім жекелей алғанда кәсіпкерлерге табыса келеді. Өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов Қытай және Сингапур мемлекеттерінің инвесторларын қабылдап, болашағы бар жоспарларды қарастырды. Біз ауыл шаруашылығы әлеуетін толығымен пайдалана алмай отырмыз. Олқылықты шетелден инвестиция тарту арқылы түзетуге болады, деді жиында ашқан облыс әкімі. Ауыл шаруашылық саласынан көп өнімді аламыз. Осы жылдан бастап май дақылдарын көп егетін болып отырмыз. Құнарлы жерімізде дәнді бұршақты майлы дақылдарды, көкөністерді көптеп өсіріп, оны терең өңдеп экспорттауға болады. Қытай инвесторлары бұдан өзге ет, сүт, бал, балық өнімдерін тұрақты сатып алып отыруға дайын екендіктерін жеткізді. У нас очень большой инвестиционный потенциал. Елімізде инвесторларға қолдау ерекше. Кедендік баж салығынан босатылған, инвестициялық жобаға жұмсалған шығынның 30% қайтарып береміз. Аспанасты елінің азаматтары өңірімізде агроөндірістік парк салып, болашақта ет, сүт, тағы да басқа ауыл шаруашылығы тауарын терең өңдеу бағытында Қытайдан инвесторларды тартуға көмектесеміз, деді. Қазақстан мемлекеті инвесторларға жақсы жағдай жасауды. Үлкен қолдаудың арқасында біз тайыншамай зауытын санаулы айлардың ішінде салып, қолданысқа тапсырдық. Әдетте оған 2,5 жыл жұмсалатын. Бізге сапасы жоғары, экологиялық таза өнім қажет. Керек болса, озық технологиямызбен бөлісеміз. Аспанасты елінің ғалымдары Қазақстандағы әріптестермен тығыз жұмыс жасауға әзір. Бизнесте нақтыланған жоспар болғанда дамиды. Біз алдағы күнімізге сеніммен қарау үшін жергілікті аграрийлермен шикізатты үздіксіз жеткізіп тұру жөнінде нақты келісімге келу керекпіз. Қытай Қазақстанды қаржы құюға қолайлы мемлекет ретінде таныған. Бізде нұрлы жер бағдарламасы болса, ол елде бір пойыз бір жол бағдарламасы бар екен. Оның табысты жүзеге асырылуына Сингапур мемлекеті үлес қоспақшы. Аталған мемлекеттің өкілі Сэм Онг жиында сөз алып, тау-кен, банкинг, логистика бағытында Қазақстанға жақсы жобалар ұсына алатындығын жеткізді. Берік Қасен, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Әдемі баяндама дұрыс жұмыс көрсеткіші емес. Нұр Отан партиясы облыстық филиалы саяси кеңесі бюросының отырысында қос аудан басшысын өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов осылай деп сөкті. Тіпті өтірік сандарды сөйлеткен Шалақын және Тайынша аудандардың әкімдеріне сөгіс жариялауды ұсынды. Жиында тағы денсаулық және нұрлы жол мемлекеттік бағдарламаларының орындалу барысы қаралды. Әріптесі Мағжан Ахмадина толықтырсын. Жиында 3 сауал қарастырылды. Алғашқысы денсаулық мемлекеттік бағдарламасының жүзеге асырылуы жайлы болды. Қазіргі таңда теріскейде сәбилердің шетінеп кетуі 8,4, түбіркілезге шалдығу 2,5%-ға төмендеген. Ал өткен жылы аналар өлімі мүлдем тіркелмепті. Осындай көрсеткіштермен қатар бүгіндері бұл салада проблемаларда жоқ емес, жетерлік. Ол қан айналымы жүйесі және онкологиялық аурулар көрсеткішінің өсуі. Біздің өңірде қан айналымы жүйесі ауруларынан, тағы ісіктердің пайда болуынан қаза болатындар көрсеткіші жоғары. Ал жалпалғанда теріскейдегі өлім көрсеткіші республикалық деңгеймен салыстырғанда 60%-ға жоғары. Осындай проблемаларды шешу үшін алдын алу жұмыстарын мықтап қолға алу керек. Өйткені біздер ауырып еміз дегенше ауырмаудың жолын ізде дегенді жақсы білеміз. Сол себепті бұл шаруаға барлығы білек сыбана кірісуі қажет, деді Нұр Отан партиясы облыстық филиалының төрағасы Құмар Ақсақалов. Біздер алдын алу жұмыстарын жүргізуде бастауыш партия ұйымдарының, кеңес мүшелерінің көмегіне жүгіну керекпіз. Сіздер тек саяси жұмысты ғана атқармай, осындай шаруаларға да назар аудару керексіздер. Іске кіріскен екенсіздер, ендеше жан жақтылық талап етіледі. Жұмыс берушілер де өз қарамағындағыларға салауатты өмір салтын барынша насихаттауы қажет. Сонда ғана біздер дені сау ұлт, ұрпақ қалыптастыра аламыз. Бүгіндері бұл салада тағы кадр жетіспеушілігі байқалады. Қазіргі таңда теріскейге 316 дәрігер қажет. Оларды тарту жұмыстары да сылбыр жүргізілуде.
Өйткені оқуды аяқтап келген жас маманға ең басты баспана мәселесін шешу керек. Осы ретте кеңес мүшелері дәрігерлерге арналған үйіне жатақхана салу идеясын айтты. Бұл сауал алдағы уақытта жіті қарастырылмақ. Кейін жиында Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасының орындалуы сөз болды. Ұлттық қор мен республикалық бюджеттен жолдарды салуға қыруар қаржы бағытталыпты. 2017 жылы Петропавл арқылы өтетін республикалық маңыздағы Челябі-Новосібір тас жолының 60 шақырымы жөндеу көрмек. Тағы қазір қалаға кіреберістегі көпір жөнделіп жатыр. Жалпы барлығы бағдарлама бойынша 6 миллиард 700 миллион теңгеден астам қаржы бөлінді. Оның 5 миллиард 700 миллион теңгесі ұлттық қордан бөлінсе, қалғаны республикалық бюджеттен қарастырылған. Ендігі мақсат ақшаның тиімді жұмсалуын бақылауға алып, жолдардың сапалы жөндеуін қадағалау болмақ. До июля месяца 2018 года мы все максимально 2018 жылға дейін біздер облысқа кіретін барлық жолдарды жөнге келтіремес. Ең біріншіден Ресеймен шекаралас аумақтардағы жолдар дұрысталады. Ол ең алдымен логистика, тауар айналымы үшін керек. Біздер 9 жолдың торабында орналасқан өңірміз. Экономиканы дамыту үшін ең алдымен инфрақұрылымды түзету маңызды. Сондықтан қыруар қаржы бөлінеді, бірақ оны қадағалау маңызды. Бұл іске партия, қоғамдық бақылау күшеюі тиіс. Бюджеттен кеткен әр тиынның мақсатты жұмсалуы сіз бен біз үшін керек. Кейін кездесуде Шал, Ақын және Тайынша аудандарының басшылары сөз алып, өздерінде мүмкіндігі шектеулі жандарға жасалып жатқан жағдайдан хабардар етті. Баяндама оқыған қос аудан басшысы ғимараттардың пандус, арнайы көтергіш құрылғылармен жабдықталғандығын айтып, біраз сандарды сөйлетті. Бірақ барлығы олар оқығандай әдемі болмай шықты. Партия өкілдері жүргізген арнайы тексеріс, аудандардағы кітапхана, халыққа қызмет көрсету орталықтары, мәдени ошақтар мен ауруханалар, тіпті әкімдіктердің өздерінде мүгедек терге жағдай жасалмағандығын көрсетті. Основные объекты районные. Негізгі ғимараттар тексерілді, бірақ олардың өзіне мүмкіндігі шектеулі жандар кіре алмайтын болып шықты. Міне осы сіздердің жұмыстарыңыздың көрсеткіші болып табылады. Мүгедектерге кедергісіз жағдай жасалуы тиіс. Бұл бағдарлама 2012 жылдан бастап жүргізілуде. Ал 2018-де аяқталуы тиіс. Ал сіздерде осы уақыт аралығында түк жасалмапты. Жалған сандарды тізгенше нақты жұмыс істеу керек. Шаруаға салғырт қарағандар жазадан құтылмауы тиіс. Осы аталған қос аудан басшысының жұмысын сынға алған облыс әкімі Құмар Ақсақалов оларға сөгіс жариялауды ұсынды. Мағжан Ахмазин, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Жыл сайын облысымызда 1000 пәтер қолданысқа тапсырылатын болады. Мұндай көрсеткіш өңір тарихында бұрын соңды болмапты. Құрылыс жұмыстары Нұрлы жер бағдарламасы аясында қарқын алады. Бағдарламаның сәтті жүзеге асырылуын Қазақстанның Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі және облыс әкімдігі қадағаламақ. Бүгінде ел аумағындағы ипотекалық баспаналардың 75% Қазақстанның Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы тапсырылады. Былтыр өңірімізде 164 мың шаршы метр тұрғын үй салынған. Пәтерлердің дені аталмыш қаржы институтының салымшыларына беріліпті. Аймақ басшысы құрылыс жұмыстары қарқын алатындығын жеткізді. Имеющиеся трудности. Келешекте жас өркен ықшам ауданда әдемі үйлер тұрғызылмақ. Бұдан бөлек Солнечный кентінде жеке жер үйлерге 500 учаске бөлінген. Тұрғын үй секторына инженерлік коммуникациялар желілер тарту үшін Нұрлы жер бағдарламасы аясында 1,3 миллиард теңге бөлінді. Биыл облысымызда 11 көп пәтерлі баспана тұрғызылуда. Құрылысы аяқталып тексерістен өткен баспаналар маусым айынан тапсырыла бастайды. Бірінші болып тізімде баспанаға мұқтаждар тұр. Ал еңбекке қабілетті азаматтар банктен депозит ашып, өз пәтерін маңдай терімен жинаған қаражатына сатып ала алады. Қазақстанның Тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің өкілі Ләззат Ибрагимова осылай деді. Приоритетное право имеет очередник. Жаңадан тұрғызылған үйлерден пәтер алдымен қала әкімдігінде жылдар бойы кезекте тұрғандарға беріледі. Оның өзінде әрбір азаматтың төлем қабілеті тексеріледі. Биыл елімізде тұрғызылған үйлердің 50% Қазақстанның Тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің салымшыларына беріледі. Бүгінде теріскейде 2000 заемші тиісті қаражаттың 50% жинапты. Облыста салым мөлшері аз. Ләззат Ибрагимованың айтуынша, тұрғын үйге төленетін бастапқы жарнаны 30%-дан 15%-ке төмендетуге болады. Бірақ бұл құрылыс нарығындағы ахуалды салымшылардың жағдайын жеңілдетпейтін көрінеді. К сожалению, да, процедура достаточно. Петропавлдық салымшылардың көбі бастапқы ойларынан айнып, пәтерді береке шағын ауданнан емес, жас өркен ауданында салынатын үйлерден алсақ деген өтініштерін айтып жатыр. Бұл алдағы уақытта Нұрлы жер бағдарламасының жүзеге асырылуын қиындатып жіберуі мүмкін. Кездесу соңында облыстық әкімдік пен Қазақстанның Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі акционерлік қоғамы Нұрлы жер бағдарламасын бірлесіп жүзеге асыру жөнінде меморандумға қол қойды. Берік Қасен, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.
Бұл нұрлы жер бағдарламасы арқылы Петропавлда 1046 үй қолданысқа беріледі. Оған кімдер қол жеткізеді, баспаналы болудың шарттары қандай? Бұл сұрақтарға өңірлік коммуникациялар қызметінің брифингінде Қазақстанның тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің басқарма төрайымы Ләззат Ибрагимова жауап берді. Бұл Петропавлда Қизатов көшесінің бойында Солнечный кенті мен Береке шағын ауданда тұрғын үйлердің құрылысы қызады. Соңғысында қазірдің өзінде 7 үй тұрғызылуда. Барлығы да жыл соңына дейін халықтың игілігіне беріледі деп жоспарланып отыр. Жалпы құрылыс аумағы 83 мың шаршы метр жерді құрайды. Ал Солнечный кентінде 450 гектар жер бөлінген. Мұнда жылумен қамтылған бірде жер үйлер бой көтереді. 2100 учаске қарастырып отырмыз. Біз баспананы саламыз. Ал емденуге ниет білдірушілер тұрғын құрылыс жинақ банкін ұсынған шарттар бойынша сатып алады. Қазір коммуникация жұмыстары жүргізілуде. Бұл үшін 2 миллиард 600 миллион теңге бөлінген. Баспанаға бірінші кезекте тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің салымшылары қол жеткізеді. Құрылғанына 14 жыл болған қаржы институтының бүгінде 27 мың салымшысы солтүстік қазақстандықтар. Ендігі олардың 2500-і банк ұсынған оңтайлы мүмкіндіктерді пайдалана отырып баспаналы болған. Бұл ретте бүгін Қазақстанның тұрғын үй құрылыс жинақ банкі облыстық әкімдікпен нұрлы жер бағдарламасын бірігіп жүзеге асыру үшін меморандумға қол қойды. Бүгінгі күні Петропавл қаласында салынатын үйлердің саны артып отыр. Мәселен, 2012-2015 жылдар аралығында аймақты дамыту бағдарламасы арқылы барлық салымшыларға 609 пәтер, жас отбасыларға 350 пәтер берілген. Бұл 4 жылдағы көрсеткішті біз 2016-2017 жылдардың ішінде жүзеге асырмақ ниеттеміз. Биыл нұрлы жер бағдарламасы арқылы 1000 пәтер беріледі. Осылайша салымшыларға тезірек баспаналы болу мүмкіндік туып тұр. Үй алғысы келген салымшы бірінші баспана бағасының 50% жинау керек болатын. Ал қазір шотында жалпы соманың 30% жиылса жеткілікті. Үй алу үшін ең бірінші сізде жылтыр Сбербанкте өзіңіз жинаған салымыңыз болу керек. Егер сіз нұрлы жер арқылы аламыз десеңіз, сіз 30% жинайсыз. Қалған 20% нұрлы жер арқылы біздің мемлекеттік бюджеттен бөлінеді. Қалған 50% 5%-пен банк береді. Барлық ойдағыдай болса, биыл Петропавлда 1046 тұрғын қоныс тойын тойлайды. Ақбөпе Тәңірберген, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Мамырдың 31-і саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу күні. Бұл дата өскелең ұрпақтың мәңгесінде өткен ғасырда сұрқия саясаттың қасіретінен. Тек Қазақстанның өзінде 100 мыңнан астам адам сталиндік террордың құрбаны болды. Ата-баба рухына бүгін барша теріскеліктер тағзым етті, тілшіміз Риат Шони тарқатып айтады. Өткен ғасырдың солақай саясаты. Бұның кесірінен тыныш жатқан талай шаңырақ шайқалды. Бүгін қызыл террордың кесапатын көргендердің ұрпақтарымен қатар барша жұрт саяси қуғын сүргін құрбандарына арналған мемориалдық кешенге жиылды. Қарақұрым халық алдында облыстық мәслихаттың хатшысы Владимир Бубенко сөз сөйлеп, репрессия жылдарындағы қиындыққа бір тоқталып өтті. Өткен ғасырдың 30-шы жылдары елімізде 100 мыңнан астам адам сотталып репрессияланды. Күштеп ұжымдастыру жаппай аштыққа келіп соқтырды. Ішерге ас таба алмаған ата бабаларымыз қырылып қалды. Бұл тарихи оқиғаны біз ұмытпауымыз керек. Бұдан кейін қолдарына қызыл қалам ұстаған теріскеліктер қуғын сүргін құрбандарына арналған ескерткішке гүл шоқтарын қойды. Бір минут үнсіздікпен рухтарына тағзым етті. Қазақтың қайсар мінез ұлдарын қынадай қыру саясаты елдің есін екеу түсін төртеу қылды. Адам сенгісіз түрлі жалалар жабылды. Қайыржан Құлақбаевтың атасы Байбатыр Ержанов Құлақбаев сталиндік репрессияның құрбаны. Ол 1897 жылы дүниеге келген. Алашорда партиясының мүшесі. Қиын қыстау кезеңде Айқап журналына солақай саясатты ашық жазған, 8 жылға сотталған. 1935 жылы 14 декабрьде халық жауы деп үкіметке тері саясат жүргіздім деп сондай немен оны ұстады. Семейде ұстады. Семейде атамыз қызмет жасады. Тау-кен зерттеу техникумында мұғалім болып істеді. Сонда 31-32 жылдарда аштықты сипаттап жазды. Өлім күшті. Шығармас үшін «За колхоз» деген темасы шығармас үшін. Үкіметке теріс саясат жүргізгені сотталды. Оның бұтыр көтірмесінде Москвадан бірақ шықты.
Алашорда партиясының зиялысы, ақиық ақын Мағжан Жұмабаевта сұрқия саясаттың құрбаны болды. Бұл күні теріскеліктер жерлесіміздің ескерткішіне гүл шоқтарын қойып, дара тұлғаның рухына тағзым етті. Мағжан Жұмабаевтан бөлек туған інісі Сәлімжан Бекеновте репрессияның зардабын тартқан. Бұны оның ұлы Тасболат Бекенов айтып отыр. Әкесін 1953 жылы НКВД-ның бас кесерлері Сталин өлгенде қуандың деп алып кеткен. Судили его 14 апреля. Әкемді 53 жылдың 14 сәуірінде соттады. Сталин наурыздың 5-і қайтыс болған. Соған сен қуандың деп 25 жылға темір торға тоғытты. 25 куәгер теріс қарап тұрып жауап берді. Әкемнің бетіне қарауға ұялды. Қоштасайын деп жанына барайын дегенде 6 солдат маған мылтығын кезенді. Кейін капитан жіберіңдер деп бұйырды. Мойнына асылып едім. Әкем Сталин өлді деп қуанышпен құлағыма сыбырлады. Бұдан соң өзімді де халық жауының баласысың деп талай жерден қудалады. Тасболат Бекеновтің әкесі ақыры 1957 жылы түрмеден босатылды. Бұдан бөлік күштеп қоныс аударудан мақтап жүргізілген. Солақай саясаттың нәтижесінде өңірімізге 130 мыңнан астам түрлі ұлт өкілі депортацияланды. Оларда қазақ халқы бөтенсімей, құшақ жая қарсы алды. Жаппай күштеп қоныс аудару, репрессия, ашаршылық. Бұның барлығы өткен ғасырда солақай саясатты ұстанғандардың қолдан жасаған нәубеті. Ел бойынша 140 мыңнан астам адам сталиндік террордың құрбаны болды. Қазақстандағы репрессия 1928 жылы басталды. Ең бірінші болып, солақай саясаттың құрбанына Алаш Орда партиясының зиялылары ілікті. Құрамы 44 адам. Ал асыра сілтеу болмасын, аша тұяқ қалмасын деп ұрандатқан шолақ белсенділер қазақтың алдындағы ақ адал малын тартып алды. Нәтижесінде мыңғырған малдан тігерге тұяқ қалмай, 2 миллионнан астам қандасымыз қырылып қалды. Риат Шони, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Петропавлда бағалау комиссиясы өз жұмысын аяқтады. Олар 12 мамырдан бастап су кірген 256 үйді тексеріпті. Жалпы қызыл су жайылған кезде облыс орталығының 4 шағын ауданы зардап шеккен болатын. Қалалық әкімдік өкілдерінің мәлімдеуінше шаһарда бірде-бір үй апаттық деп танылмаған. Ал өтемақы төлеуді мұндағылар толығымен апта соңында аяқтамақ. Өтемақы төлеуді 24 мамырда бастадық. Шығын қалалық бюджеттің есебінен өтеліп жатыр. Комиссия шығынды бағалаушылармен бірлесіп анықтады. Қаражат тұрғындарға дер кезінде қайтарылуда. Әзірге 120 отбасыға 40,8 миллион теңге берілді. Шығынды қайтару жұмысы әрмен қарай жалғасатын болады. Петропавлда аялдаманы сындырған құқық бұзушылықтар ұсталды. Теріскелік қос азамат бұзақылық жасаған кезде мас күйде болыпты. Қазір бұл іске қатысты мәліметтер жинақталып жатыр. Алдағы уақытта бұзақылық бабы бойынша қылмыстық іс қозғалмақ. Толығырақ келесі бейне материалда. На уюте разбили остановку, сейчас только соскочила даже на Точнее, где на уюте, скажите? Напротив уюта. 102 номеріне бұндай хабарлама сағат 2-лердің кезінде түсті. Тәртіп сақшылары бейнебақылау камералардың арқасында Мир көшесімен 19-ші шағын ауданға бет алып бара жатқан 2 жас жігітті көрген. Оларды тексеру үшін жол патруль полициясының жасағы жіберіліп, азаматтар бөлімшеге жеткізілді. Петропавл қаласының ішкі істер басқармасының қызметкерлерімен Петропавл қаласының 2 тұрғыны Мир көшесінің бойындағы аялдаманы сындырған үшін ұсталған болатын. Осы тұлғаларға Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 293 бабы бойынша қылмыстық іс қозғалады. Қолға түскен бұзақылар 1995 және 96 жылы туылғандар. Екеуі де солтүстік қазақстандық. Олар ішімдікке сылқия тойып алыпты. Не себепті аялдаманы сындырғандарында жөнді айта алмады. Для чего сломали, я не знаю, но мы пьяные были, может, что-то нашло, я не знаю. Қазіргі уақытта бұл факті бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 293 бабы бірінші бөлімі бойынша қылмыстық іс қозғау үшін мәліметтер жинақталуда. Егер кінәлері дәлелденсе, онда бұзақылар 2 жылға бас бостандығынан айырылады. Риат Шони, облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Ең үздік балықшы маусымның 17-сі күні облысымызда мөңке күні мерекесі аталып өтіледі. Ол әдеттегіде 2 кезеңнен тұрады. Алғашқысында қатысушылар табан балығын аулауда сыналатын болады. Ал екіншісінде шара қонақтары мөңкеден жасалған 3 түрлі сорпаның дәмін көріп, балық қақтаудың әдістерін үйренбек. Тілшіміз Әйгерім Ержанова жалғастырсын. Өңірімізде мөңке күні мерекесі осымен 2-ші рет ұйымдастырылмақ. Қазір шараға соңғы дайындық жұмыстары жүргізілуде. Биыл да аталған аймақтық мейрамды жерлестеріміз Пестрое көлінде атап өтпек. Бұл күні әдеттегідей қала тұрғындары мен қонақтары үшін ұлқаның 3 түрінің 140 литрлі әзірленеді. Сорпаның дәмін барлық келушілер тегін тата алады.
Байылғы мерекеде біз былтырғыға қарағанда екесе көп уға әзірлейміз, 140 литр. Оны қаламыздың 6 асбазы дайындайды. Бұдан бөлек мүмкіні қақтаудың әдістерінде үйретеміз. Ал мерекенің маңызды түсі ол балық аулау жарысы. Ереже бойынша қатысушылар тек табан ғана ұстаулары қажет. Мәселен, былтырғы жылы аталған сайыстың 22 үміткері 75 келі балық аулаған. Айта кеткен жөн, биыл Пестрая көлінде мөңкенің 1,5 тоннасын ұстауға рұқсат берілген. Праздника День карася является. Екінші аймақтық мөңке күні биыл маусымның 17-сіне жоспарланып отыр. Қатысушылар Пестрая көлі маңына таңғы сағат 5:30-нан жинала бастайды. Ал нақты балық аулау сайысы 7:30-да болады. Ол 3 сағатқа созылмақ. Кейін нәтижелер шығарылып, жеңімпаздар бағалы сыйлықтармен марапатталмақ. Қазір аталған сайысқа қатысушыларды тіркеу жүргізіліп жатыр. Әзірге 30 азаматтан өтініш келіп түскен. Сайысқа кез келген адам қатысуға құқылы, бірақ ең алдымен олар 1,5 теңге көлемінде жарна төлеп, тізімге тіркелулері қажет. Ал жарыс шарты бойынша қатысушылар қармақ пен жемде ала келулері қажет. Және де қайық пен қорғаныш жилеттерінде ұмытпаған жөн. Айгер Мержанова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Риясыз күлкі, көңілдегі мұң, ерекше қуаныш. Мұндай эмоцияны Петропавлда ашылған «Жақын адамдар» атты көрмеден байқауға болады. Солнечный дом қоғамдық қоры ұйымдастырған шараға Даун синдромына шалдыққан жергілікті 25 ұл-қыздың фото суреті қойылған. Ерекше көрме жайлы әріптесін Байболат Құлтанов әңгімелейді. Солнечный дом қоғамдық қоры ұйымдастырған көрменің авторы жергілікті шебер Дмитрий Агалаков. Азамат осымен екінші мәрте Даун синдромына шалдыққан балаларға арнап осындай шара ұйымдастырып отыр. Қабырғаға тек 30-40 форматындағы фотосуреттер ілінген. Олардың барлығы ашық емес, ақ қара түсті. Өйткені мұндай туындыда науқас ұл-қыздардың жан толқыны санық көрінеді екен. Осенью 2016 года у нас были. Мен науқас ұл-қыздарды өткен жылдың күз айынан бастап суретке түсіре бастадым. Олардың барлығымен танысып та үлгердім. Балғындардың бәрі адамға жақын, бірден бауыр басып кетеді. Сол себепті фотосуреттердің көбі қуанышты сәттерде дүниеге келді. Өзіме жұмысым ұнайды. Әр фотосуретке зер салсақ, балғындардың жанында жақындары бар. Бірі анасымен, келесілері ағасымен түскен. Ал мына туындыда Әсия есімді қыз әкесімен тұр. Екеулері де өте қуанышты. Дауын ауруына шалдыққан 8 жастағы баланы сауықтыру үшін отбасы мүшелері ауылдан қалаға көшіп келіпті. Бүгінде қыздың жағдайы жақсарған. Суретке түскен қызыма өте ұнайды. Обществаға барып белсенді қатысқанда ұнайды қызыма. Өзі барғысы келіп тұрады сол обществаға. Сабақты да оқығысы келеді. Осында келгеннен бері бүкіл қазақ алфавитін уже полностью үйренді. Цифрларды 5-ке дейін үйренді. Өлең тақпақта әпәдем айтады. Тағы шарада науқас жеткіншектердің қолөнер жұмыстары да көрермен назарына ұсынылды. Айта кетейік, Солнечный дом қоғамдық қоры ұйымдастырған көрмеге жалпы саны 25 фотосурет қойылды. Туындыларды жерлестеріміз бір айдың көлемінде бейнелеу өнері мұражайында тамашалауға мүмкіндіктері бар. Байболат Құлтанов, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осымен тәмам. Жағымды жаңалықтарымыз таусылмасын. Амандықпен жүздескенше. Бейсенбі маусымның біріне арналған ауа райы мәліметі. Түнде ауа температурасы +7, +9, күндіз +11, +13 градус болады. Күн ашық, батыстан соққан желдің екпіні секундына 2 метрге дейін жетеді.